Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Үкімет отырысында Астана агломерациясын дамытудың 2024-2028 жылдарға арналған кешенді жоспарының жобасы мақылданды. Елорда күн санап өсіп жатыр. Астанаға көшіп келушілер легіде толастар емес. Ал қалаға жақын маңдағы елді мекендерде халық саны күрт артты. Елордаға келіп кететіндердің легі агломерацияның негізгі проблемалары болып отыр. Үкімет басшысы бұл орайда Астана қаласының инфрақұрылымы мен экологиясына және қауіпсіздігіне түсетін жүктемені едәуір арттырып отыр деді. Сондай-ақ Бектенов ауылдағы медицинаның мүшкіл күйін сынға алды. Астана күн санап өсіп жатыр. Жаңадан бой көтерген тұрғын үйлердің саны едәуір артты. Қалада арнайы картамен жүрмесеңіз, қажетті мекенжайды табу қиын. Астанаға көшіп келушілер саны да көбейді. Бүгінде елорда тұрғындарының саны 1 400 000-ды құрайды. Бірақ әсем қала Астана осынша халықты қабылдауға дайын болмай шықты. Елорда инфрақұрылымының барлық түрлеріне жүктеменің ұлғаюына, қаланың шет аймақтарының кеңеюіне, ыңғайлы көлік жүйесінің болмауына және әлеуметтік нысандар тапшылығына алып келді. Бұдан бірқатар проблема туындап отыр, деді премьер. Қала маңындағы ауылдардың сумен қамтамасыз ету, су бұру, электрмен жабдықтау, жолдардың жай күйі сияқты өздерінің проблемалары да баршылық. Бұл ретте жоспарды іске асыру осындай өзекті проблемалардың да шешімін табуға тиіс деп санаймын. Сонымен қатар елорда іргесіндегі ауылдарда тұрақты жұмыс орындарын ашу қажет. Астана қаласы агломерацияның өзегі ретінде іргелес жатқан аумақтардың орнықты дамуына негіз болады. Соңғы 10 жылда Астана қаласының халқы 46% өсті, ал 2035 жылға қарай 2 300 000 адамды құрайды деген болжам бар. Сондай-ақ Астана агломерациясында екі қалашық құрылады. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министрдің орынбасары Нұрлан Байбазаров мәлімдеді. Оның айтуынша қала құрылысын дамытуға, әлеуметтік және инженерлік көлік инфрақұрылымын жаңартуға, сондай-ақ экологиялық тұрақтылықты, қоғамдық қауіпсіздікті, төтенше жағдайлардың алдын алуды қамтамасыз етуге жалпы сомасы 1,13 триллион теңгеге 329 іс шараны іске асыру көзделген. Жалпы ауданы 940 гектардан асатын екі қалашық құру көзделіп отыр. Олардың аумағында шағын бизнес жүргізуге арналған үй жайлары бар тұрғын үйлер салынбақ. Шаһар басшысы Жеңіс Қасымбек қалаға келушілер санын шектеу үшін блок бекеттер қойылмайтынын айтты. Бұған дейін елорданың мәслихат депутаты осындай ұсыныс жасаған еді. Қалаға жақын маңдағы елді мекендерде халық санының күрт өсуі мен елордаға күнделікті келіп кететіндердің легі агломерацияның негізгі проблемалар болып отыр. Жыл сайын Астана қаласының тұрғындарының саны 50-60 000 адамға өссе, күнде Астанаға мына агломерациядан келетін адамдардың саны 200 000-нан асады күнде, және 30 000 автомобиль қосымша күнде кіреді Астана қаласына. Көші-қон ағындарын реттеу үшін және жол желісіне жүктемені азайту үшін бас жоспарда елордаға барлық радиалды кіреберістерде көлік реттеу пункттары орналастыру көзделген. Сондай-ақ министрлер кабинеті ауылдағы медицинаны дамыту мәселесін де талқылады. Өкінішке орай ауыл халқы үшін сапалы медицина қолжетімсіз. Ал әкімдер мен денсаулық сақтау министрлігі ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын жүзеге асыру жұмыстарын тиімсіз жүргізіп отыр. Бақылау жоқ, деп сынады премьер-министр. Денсаулық сақтау министрлігі бақылауды әлсіретіп алды. Әкімдіктер де құрылыс орындарын анықтау, жер учаскелерін уақытылы бөлу бойынша түрлі сылтау айтып, мәселені шұғыл шешуге ниет танытқан жоқ. Осылайша өз жұмысын тиімсіз атқаратын әкімдіктегілер мен құзырлы министрліктің бақылаусыз жұмысының салдарынан ауылдықтар медициналық қолдаудан құр қалып отыр. Ауылда салынуы тиіс нысандардың құрылысы да басталмаған. Денсаулық сақтау министрлігі болса, оларды қаржыландыру үшін бюджеттік өтімдерді беруге асығар емес. Ал әкімдіктер болса, қаржыландыру мәселелерін шеше алмай келеді, деді үкімет басшысы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Пошта қызметімен біздің елге мұхит асып келетін заттың жеткізілу уақыты айға жуық мерзімді алады. Шекара асып кірген дүниені біздің тарап қатаң тексерістен өткізеді. Дәлел қылайық, Алматы қалалық авиациялық көлік прокуратурасының үйлестіруімен Жетісу кеден бекетінің аймағында психотроптық зат салынған пошта жөнелтілімдері анықталып, фактыны қаржылық мониторинг агенттігі тергеп тексеруде. Ақштан жеткен жәшіктен 187 дана электронды темекі, 42 клиромайзер табылып тәркіленді. Бұл сәлемдемелер Қазақстанға Ақыштан халықаралық пошта арқылы келген. Сот қаулысымен осы қылмысты жасады деген күдікке ілінген адамға қатысты 2 ай мерзімге қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасы таңдалды. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда, қылмыстық процесті кодекстің 201 бабы тәртібінде тергеу мүддесіндегі өзге де мәліметтер жария етілуге
жатпайды. Ақтаудағы IT-лицейдің екі оқушысы екпеден кейін өздерін жайсыз сезініп ауруханадан бірақ шықты. Науқастарға облыстық балалар ауруханасының қабылдау бөлімінде алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, толық тексеру жүргізіліпті. Жағдай психоэмоционалды күйзелістен туындаған дейді мамандар. Оқушылардың жағдайы жақсаруына байланысты ата-аналары ауруханаға жатқызудан бас тартыпты. Маңғыстау облыстық көпбейінді балалар ауруханасының педиатры пациенттерді тұрғылықты жері бойынша емханаға амбулаторлық бақылауға жіберген. Оқиға 23 ақпан күні болған. Балаларға А гепатитіне қарсы вакцина егілген екен. Нәтижесінде екі оқушысының жағдайы нашарлап, сынып жетекшісі жедел жәрдем шақыруға мәжбүр болыпты. Екпеге қарсы ешқандай реакция тіркелмеген. Сосын ауруханаға келгеннен кейін енді балалардың жағдайы қанағаттанарлық деп бағаланып, яғни дәрігерлермен, сосын ата-аналары ауруханаға жатудан бас тартады. Сосын балалар ары қарай өздерінің мекенжайы бойынша амбулаторлық бақылауға үйге жіберіледі. Батыс Қазақстан облысында электр энергиясының бағасы тағы да қымбаттауы мүмкін. Бұл туралы Батыс Энергоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары мәлімдеді. Оның негізгі себебін мамандар тасымалдаушы компания қызметі бағасының көтерілуімен байланыстырады. Толығырақ алдағы сюжетте. Сала мамандары түсіндіріп өткенде электр энергиясының бағасы киловаттына 6 теңгеге қымбаттауы мүмкін. Бұған дейін 24 теңге болса, енді отынымге сәйкес 30 теңге болмақ. Бірақ монополистер нақты бағаны белгілеген жоқ. Себебі тарифті көтеруге негіз болған себептер зерттелуде. Яғни қосымша құн салығынсыз 1196 теңгеге дейін бірінші қаңтардан бастап бірыңғай сатып алушы бағасының 10%-ға және электр энергиясын, электр қуатын тасымалдаушы компания Батыс Қазақстан электр желілік компаниясы тарифінің 6%-ға және Ресейден импортталатын Интеррауэс Ресейден электр энергиясы бағасының 6%-ға және жабдықтау үстемесінің 28%-ға өсуіне байланысты. Естеріңізде болса, жарық бағасы өткен жылдың қазан айынан бастап көтерілген еді. Бір жылда бірнеше рет тариф құнын өсіруге тұрғындар келіспейтін жеткізді. Олардың ойынша жарық бағасы тағы қымбаттаса, кезең-кезеңмен өзге коммуналдық қызметтер құны өсетін болады. Ал қарапайым халық мұның тиімсіз тұстарын айтты. Қалай өлесі дегенде енді қара көрек қой енді жоғары бастықтар. Кішкене көп адам жұмыссыз жүр ғой қазір жастардың бәрі. Енді қиын болады, квартира жалдайды, квартираға төлейді, коммуслуга сол. Көбінесе жұмыс жоқ адамдарда. Кішкене қара көрек қой жоғары жақтан. Бұл енді қымбат су енді кішкене неге ғой енді. Беріп жатқан ақшалар халыққа. Білмеймін, түсінбеймін. Қалай екен. Коммуналдық қызметтерге жұмсалатын шығындардың жалпы отбасылық табыстың 5%-нен асатын мұқтаж отбасылар мемлекет көмегіне жүгіне алады. Тұрғын үй көмегін алу үшін жергілікті атқарушы органға хабарласу қажет. Біздің тұрғындарға жаңағы көлем бойынша дифференциация берілет. 80% қаламызда солай төлейді. Ол дейтін кішкене жаңағы 24 теңгеден төмендеу. Қазіргі бағасы 22.95. Егер де біздің жобамызбен көтеретін болса, бір семья бізде 3 адамнан тұратын 159 көлемінде бір айға сол потребление шығады. Оларға квитанция 900 теңгеге көбейеді. Айта кеткен жөн, шешім тек наурыз айының алғашқы 10 күндігінде шығады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Нұрлан Шамғонов, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Атырауда егістік пен шабындық алқаптарын суаруға арналған 5 арна қалыпқа келтірілді. Және одан бөлек 4-теуінің құрылысы жүруде. Махамбет ауданда 9 канал 250-ден астам шаруашылықтың суға деген сұранысын өтейді. Осыған дейін қазсушар мекемесінің теңгерімінде болған су арналары бірнеше жыл бұрын жергілікті бюджет есебінен жөнделе бастаған. Оның екеуі былтыр жұмыстары басталды. Ол жұмыстар жалғасады бұл. Бұл аяқталуы тиіс. Олар Бақсай каналы және Есбол Қазыбай каналы. Енді екі канал Нарын және Зборный каналдары, олардың жобалық сметалық құжаттамалары қазіргі уақытта біреуі жасалып жатыр, біреуінікі қайтадан түзетуге енгізіліп жатыр. Сонда аудан бойынша жалпы барлық 9 каналды да жөндеп, яғни ауыл шаруашылығының дамуына үлкен оң әсерін тигізетін болар деп есептейміз. Жол құрылысы жұмыстарының басталуына 2 айдан астам уақыт қалды. Осыған орай Батыс Қазақстан облысы жол архивтерінің ұлттық сапа орталығының мониторингтік тобы сала өкілдерінің қатысуымен семинар жиын өткізуде. Оның аясында құрылыс талаптары мен ережелері жіті түсіндірілді. Айта кетсек, биыл облыста 500 шақырымнан астам жолды жөндеу жоспарланған.
Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорнының орталық аппарат мамандары әр өңірде оқу семинарларын өткізуде. Мұнайлы өңірде болған мониторингтік топтың жұмысы Батыс Қазақстан облысында жалғасты. Спикерлер жол сапасын бақылау кезінде жіберілетін кемшіліктер жолдарды паспорттау турасында кеңінен түсіндірді. Сала өкілдері облыстарда техникалық қадағалау ұйымдарының жұмысы ақсап тұрғанын айтады. Жолдың сапасы осы біздің мекемелермен анықталған егеде ақаулар, жол материалдарының сәйкессіздіктері болса, солардың барлығына бізбен кері байланыс орнатып, соларды қайта қалпына келтіріп, қандай деңгейде қайта қалпына келтіріліп жатыр деген сияқты критерийлер толықтай қамтылады, соған сәйкес осы өңірдің өзінің жалпы несе бағасы беріледі. Жол құрылысы жұмыстары басталуы жақын. Маусымдық кезеңде жол активтері ұлттық сапа орталығының облыстық филиалында да жұмыс қыза түседі. Бұл аралықта жобаны іске асыру кезінде орталықтың зертханасында құрылыс жұмыстарына талдау жасалады. Мердігерлер жыл сайынғы бақылау шарасына салғырт қарайтын көрінеді. Уже на протяжении 3 лет өткен жылдың қорытындысы бойынша статистика көңіл көншітпейді. 180-ге жуық мердігерге ескерту жасалса, оның 90-ы мамандар бақылауында. Облыс әкімі мердігерлердің қызметін назарда ұстап отыр. Маусымдық жұмыстар таяуда басталады. Біздің мекеме құзырындағы қызметтерді білесіз. Тапсырыс беруші құрылыс мекемелерімен байланыса отырып, тасымалдаған құрылыс материалдарын зерттеп, талапқа сай келетіні жөнінде қорытынды береміз. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы келтірген мәлімет бойынша, өңірде жол құрылысына қажетті материалдарды тасымалдау жұмыстары қарқын алған. Бүгінде материалдың 40% тасымалданыпты. Биыл аймақта аудандық және облыстық маңызы бар 502 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Бұл жұмыстарға қазынадан 100 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Барбастау Ақжайық Индер бағытындағы қайта жаңарту жұмыстары жүргізілетін болады. Биылғы жылғы 25 километр жөндейміз бе деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар Чапай Жаңғала Сайқын бағытындағы қайта жаңарту жұмыстарын жалғастыратын боламыз. Биылғы бүгінгі күнге 13 километр жол жасалды. Әрі қарай тағы да 25 километр жол саламыз бе деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар үлкен қайта жаңарту жұмыстары бұл Бөрлі Ақсай Жымпиты бағытындағы жолдың жаңағы қайта жаңарту жұмыстары. Республикада Батыс Қазақстан облысының жол сапасы көрсеткіші соңғы орында екені белгілі. Сала мамандарының айтуынша, биыл аудандық және облыстық маңызы бар 500 шақырым жол жөндеуден өтеді. Қорытындысында облыс жолдарының сапасы 52%-дан 58%-ға көтерілуі мүмкін. Айым Сілменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Соғыс ардагерлері үй сұрайды. Северо-Восток көшесінде орналасқан баспана ардагерлерге 2010 жылы пайдалануға берілген. Бірақ туған қызы Сараның айтуы бойынша мемлекет ұсынған үй тұруға әбден жарамсыз. Тығырыққа тірелген ардагердің отбасын үй қамы қинап отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Отан соғысының майдан шебінде жеңісті жақындатуға атсалысқан ардагерлер мемлекет тарапынан берілген үйді айырбастауға көмек сұрайды. Себебі 2010 жылы Орал қаласының Северо-Восток көшесі 20 мекен жайынан оларға берілген пәтердің жағдайы қазіргі таңда көңіл көншітпейді. Арада 14 жыл өткен соң жасымыз ұлғайып, күтушінің көмегіне мұқтаж болып отырмыз, дейді ардагерлер. Осы орайда редакциямызға жүгінген туған қызы Сара бірнеше жылдар бойы ата-анасын күтіп баптап, қастарында жүргенін айтты. Бұл орайда үш адамға бір бөлмелі пәтердің ауасы тар және жүріп тұруға ыңғайсыздық тудырып отыр. Үйдің қабырғаларын ылғал басқан, жардан ызғар өтеді. Сол себептен ата-анам да жиі ауырып жүр, дейді ол. Еше сырт бар ғой. Сырт пенен ана кісілердің демі қысады. Мен енді тамаққа кеткен сырттарына кілтеп кетемін. Келгеннен кейін өзім ашып кіргізем ғой, әлі нетем ғой, кірем ғой. Сол кездерде есікті ашып қоямын. Өзім бар кезде есікті ашып қойып, кішкене ауа нетемін. Сыртқа шыға алмайды, көздері көрмейді. Бір көзіне операция жасадым, екінші көзіне операция жасауға жаңағы не деді. Сахарный диабет деп болмайды деді. Сонымен екінші көзіне сатқан жоқпын. Ата мен әже жиі ауыратын болыпты ғой. Жиі, иә, осы келгелі жиі ауырады. Негізі бұрын деген ондай көп ауырған жоқ. 2010 жылы берілді, иә, бұл сізге пайдалануға. Иә, 2010-да берілді. Енді берді, рахмет бергенден. Бірақ бергеннен кейін енді соғыс ардагеріне берген үйі бір достойный етіп беру керек қой. Анау енді не? Өздерінің кішілерін тұрғыза ала ма мынандай үйге? Алтымановтар әулетінің мемлекеттік тұрғын үй қорынан екінші қайтара пәтер алуға немесе айырбастауға мүмкіндігі бар ма? Біздерде заңға сәйкес
тұрғын үй қатынастары заңының туралы 13-ші бабына сәйкес жергілікті атқарушы органнан тек бір рет жекешелендіруге берілетін үй болады. Сондықтан енді біздерге қазіргі таңда заңға сәйкес основаниямыз жоқ. Қазіргі күні елімізде отан соғыс ардагерлеріне қандай көмек пен жеңілдіктер қарастырылған? Біз осы сауалды Батыс Қазақстан облысы ардагерлер кеңесінің төрағасынан да сұрап білдік. Соғыс ардагерлеріне келетін болсақ, соғысқа қатысқандар бұлар. Сондықтан да деген бұл тек қана біздің Батыс Қазақстан облысының Орал қаласының өзінде небарлығы 13 адам қалды. 13 адамның жыл сайын 9 мамыр күні 1,5 миллион ақша бөлініп тұрады. Арнайы оған деген жаңағы қаланың ардагерлік келісімін алады. Негізгі бұны деген біздің қаланың әкиматынан осындай жаңа үлкен жәрдем болады. Демалуға, ажайыққа, ажайық санаториясына деген әрбақты тегін демалам десе, оған мүмкіншілік бар. Бұл мәселені шешудің жалғыз жолы жөндеу жүргізу. Алайда туындаған салдарды дәл қазір шеше алмаймыз, себебі ауа райы салқын. Күн жылынған кезде шұғыл түрде үй мәселесіне кірісетін боламыз, дейді жауапты бөлімінің тұрғын үй және жекешелендіру секторы мамандары. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Айбрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Құқық қорғау саласында жұмыс істеу батылдық пен табандылықты талап етеді. Лейтенант шенінен полиция подполковнигіне дейінгі жолды жүріп өткен бүгінгі кейіпкеріміз полиция қызметкері. Еңбек адамы айдарында Орал қалалық полиция басқармасы Зачаганск бөлімінің жергілікті полиция қызметі бөлім басшысының орынбасары Ақтоты Көшкінова өз қызметінің қызығы мен шыжығы туралы айтып береді. Құқық қорғау органдарында жұмыс істеу Ақтоты Көшкінованың бала күнгі арманы. Жастайынан учаскелік полиция қызметкерлерінің жұмысына қызыққан ол, форма киіп қоғамдағы тәртіпті қадағалаймын деп шешкен. Алайда ата-анасы оның мұғалім болғанын қалағандықтан, алдымен физика және математика пәнінің мұғалімі мамандығын таңдап, оқуын тәмамдайды. Қолына алған дипломы бойынша біраз уақыт жұмыс істеген кейіпкеріміз бала күнгі арманын жүзеге асырмаққа ниеттеніп, құқық қорғау саласына келеді. Ақтотының алғашқы офицерлік лауазымы ювеналды полиция инспекторы. Жасөспірім балалармен жұмыс жасау өте қиын. Алайда алғашқы мамандығым мұғалім болғандықтан балаларды жете түсініп, солармен қызметінде әрмен қарай жүргізе отырып, осы ішкі істер басқармасында Орал қалалық жергілікті полиция қызметінің учаскелік полиция инспекторларының қызметін ұйымдастыру жөніндегі аға инспектор болып 16 жыл қызмет атқардым. Кейіпкерімізбен иық тіресе жұмыс істеп жүрген әріптестері оны қызметіне адал, жұмысын жауапкершілікпен атқаратын, отбасына да көңіл бөліп үлгеретін ақ көңіл жан деп бағалайды. Жұмысына өте адал, ұқыпты, тиянақты жасайды. Полиция қызметкері қызметі қаншалықты ауыр болғанымен уақытпен санаспайтын жұмыс. Соның барлығына төзіп, қай кезде де алдыңғы шептен көрінуге тырысады. Сол шолай жұмыс жасап жатқан, қоян-қолтық жұмыс жасап жатқан қызметкеріміздің бірі. Қызметі қауіпке толы болса да, Ақтоты ханым қиындыққа дес бермей өз жұмысын адал атқарып жүрген жандардың бірі. Ең бастысы, кез келген істі сүйіспеншілікпен атқарса, жетістікке жетуге болады, дейді кейіпкеріміз. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасы YouTube желісінің күміс батырмасына ие болды. Айта кетейік, бұл сыйлық YouTube арнасына 100 000 жазылушы тіркелгенде ғана беріледі. ТДК 42 телеарнасының YouTube арнасынан әртүрлі өзекті тақырыптар, соның ішінде соңғы жаңалықтар, әлеуметтік тақырыптағы бағдарламалар және қызықты кейіпкерлермен түсірілген сұхбаттарды табуға болады. Осылайша арна көрермендері елдегі елеулі оқиғаларға куә болып қана қоймай, облыстағы тың тақырыптар төңірегінде ой қозғайтын контентті тұтына алады. Жалпы енді ол телеарнаның бүткіл ұжымының еңбегі деп ойлаймын. Және де біздер оған қалай жеттік деген сұраққа жаңағыдай жаңалықтар салып, әртүрлі елдің мәселелерін көтеріп, елімізден қандай жағдайлар болып жатқанын жеткізіп, халыққа сол арқылы жеттік деп ойлаймын. Ал YouTube желісінде 100 000 оқырман жинай алу жасалып жатқан жұмыстың маңызды әрі өзекті екенін оқырман жүрегінен жол тапқанын көрсетеді. Бұл жетістікке бірден жеткен жоқпыз. Барлығы да уақытпен келген еңбек жемісі. Күн сайын жаңалықтарды уақытымен салып отырамыз. Әсіресе резонансты істер бойынша түсірілген материалдар көп қаралымға ие болады. Ал енді соңғы уақытта қазақ контентін қарайтындар қатары артуда.
Ата кету керек, YouTube платформасы Күміс Батырманы соңғы жарты жылда жақсы контент жасаған белсенді арналарға берет. Әрі онда авторлық құқық бұзылмаған барлығы талапқа сай жасалған болуы тиіс. Енді ТДК 42 телеарнасы YouTube желісінде тіркелген оқырмандар сан миллионға дейін көбейтуді жоспарлап отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Қадырменді телекөрермен бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзгере ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.